Осылай көрдіңіздер ғой, күшті көңіл күйді, иә? Енді көрмейсіздер дегенсің ба? Әзіл ғой, жалпы келіп тұрған, қайта келді ме екен ол қатысушы, бірақ қайдан келді, кім ол? Қандай қатысушы және не үшін келді? Не айтады? Бірге қарсылайық, мен де таң қалып тұрмын. Шақырайық. Сен мықтысың, мықты бол. Көңілім басып кетті ғой енді. Қалыста. Я. Біздің Қосылай ханзадасының бірінші орын иесі Нұрсұлта, ой, Нұрдәулет. Мен де өзімде қобалжып кеттім кішкене енді. Я, бірінші айға сайықшы кішкене. Көңілімізді көтеріп алайық. Нұрдәулетті сағындық, расымен де. Сағынды қатысушылар, көрермен сағынды, қыздар да қатты іздеді. Нұрдәулет, енді бұл өмір ғой. Әңгімеміз неге бұл әңгімемен бастап жатырмыз, өйткені бірі білсе, бірі естісе, бірі естімеді деген ойдамын, бірақ естірту қазір болып тұр. Бүгін, кеше бүгін 40 күн өтті, ол күннен бері қарай. Барлық Алланың ісі. Аллах беруші, Аллах өзі алушы. Сол себепті Алланың ісіне ешқандай шара келтіре алмаймыз. Нұрдәулеттің туған қарындасы жол апатынан 40 күн бұрын қаза тапқан еді. Иманы салават болсын, иманды болсын, жатқан жері жәннатта болсын. Сондай періште қыз Аллаға керек болды. Оған ешқандай амал келтіре алмаймыз. Тек қана Нұрдәулетке біз барынша қолдау айтамыз. Нұрдәулет, ары қарай қарындасын көрмеген қызықтарды сен өзің көр, аман бол, сынба. Сол сәтті естіген кезде, расымен де біз абдырап қалдық. Өйткені бірер қатысушылардың ішіндегі ең жақсы көретін қатысушымыз ол сен едің. Сенің сондай жағдайға түскенің... Әрине, біз адамыз ғой, әркімнің басына нелер келіп, не кетпейді, ер азамат болғаннан кейін де. Бірақ бұл үлкен сынақ болды. Үлкен сынақ, сенің қайғың ол біздің қайғы. Сенің мұңың ол біздің мұңымыз. Соңына дейін біз сені қолдаймыз, қолдадық та, ары қарай да қолдай береміз, сыйластығымыз үзілмейді. Қазір әрине саған бірден сөз беру өте қиын, Нұрдәулет. Бірдеңені ашып айту, бұнда жалпы студияға аяқ басу да өте оңай болған жоқ Нұрдәулетке. Бірақ Нұрдәулеттің қазіргі кездегі бары ол біз. Қолдауы біз. Ер азамат негізі бірден көп жағдайда сынып кете алмайды, бірақ бұл жағдайда сынбасқа болмайды. Жыламайым деген ер азаматтың өзі бұл сәтте жыламау мүмкін емес. Рас, сол себепті Нұрдәулет тағы да көңіл айтамыз, қайғыра. Әрине, мүмкін біз қатты тереңіне батып түсіне алмайтын шығармыз сені, басымызға түспегеннен кейін. Бірақ соның өзінде біз өте қатты іштей қанша күн сенімен бірге жыладық. Сен сынба, біз сенімен біргеміз. Өзің қалайсың, немен айналысып жатсың қазір, қайдасың жалпы? Жақсы, Альмира ханым, өздеріңіз қалайсыздар, қатысушылар, Сұлтан Бенд. Енді осындай жағдай, Альмира ханым, жазымыштан озымыш жоқ дейді ғой, тас түскен жеріне ауыр. Бұл сынақ енді барлығымыздың басымызға түсіп тұрған. Бұндай сынақты негізі жауым жоқ енді, бірақ та жауым болған күннің өзінде де жауыма да тілемейм. Бұндай нәрсені шынымен де Аллаға керек болды. Алланың ісі екенін анық көрініп тұрған нәрсе. Байынсыз жатқан кезде барып өзім сөйлестім. Мен сөйлесіп болды, соғын түнде солай кетті. Бір қоштасқандай болды өзіммен. Соңғы айтқан сөздер есіңде ме? Соңғы айтқан сөзі маған
жалып жасап атыр да. Типа қақта жүрсің дейді. Мен шөлдедім. Маған су бермей атыр. Енді өмір ғой, Альмира хан. Өмір пісіріп атыр, өмір қуырып атыр енді. Көнеміз, көнбеске амал жоқ. Басқа да бауырларым бар. Солар үшін бастаған ісімді аяғынан жеткізуім керек. Бастама, тасайтын болсаң бастама, бастаған соң тастама дейді ғой. Сынбайым. Мен сынсам, бауырларым не болады деген оймен қайтадан өзім ақырындап жиналып жатырмын. Қазірде барымша өзім ұстап отырмын. Енді ол қарындасым мен үшін өте орын бөлек жан. Ол бәрі мен жүрегім түкпірінде бір бөл болып қалады негізі. Бір анадан бір әкеден тудыңыздар, екеуіңіз бірге қанат қағып Алматы қаласына келдіңіздер. Осында ары қарай дамып жаттыңыздар. Ол кіммен тұратын еді жалпы осы Алматы қаласында? Ол жұмыс өзінің жұмыс орнында, жұмыс орны болған өзіміздің таныс әпкеміз соң үйінде қызын қарайтын. Оқитын. Иә, оқитын еще. Өзінің оқуын өзі жауып, жұмысын істеп, негізі кішкентай кезінен бастап пысық, иә. Міне шығарау шығысқа келіп бойжеттау деген сөз. Бойжеттау деп бар күшігін жинап, маған да бір жағыма шығып поддержкасын беріп, бір-бірімізге сөйтіп поддержкамызды беріп жүрген кезде енді сондай болды. 40-ын өткізіп келіп отырсың, иә? Иә, 40-ын өткізіп келіп отырмыз. Және де барлықтарыңызды шын жүректен мерекелеріңізбен құттықтаймын. Бүгін алғыс айту күні. Біріншіден Аллаға шүкір бұндай сынақ беріп жатқан кезде, бұндай сынақ беріп жатқанына. Значит, Алланың назарында бармыз. Бәріміз Аллаға тиесіліміз. Аллаға барамыз. Ертең ме кеш пе, біреуге ерте келеді, біреуге кеш келеді. Қасымда болған адамдарға көп-көп рахметімді айтқым келеді. Өзімнің ауылымдағы ауыл тұрғындарына көп-көп рахметімді айтқым келеді. Қасымда болған бауырларыма және де осы қосылай жобасына басшылардан бастап осы қатысушылар, операторлар жалпы барлығына көп-көп рахметімді айтқым келеді. Айналамдағы кім бар, барлығының маған пайдасы бар. Сол үшін баршасына рахмет. Иә, айтып өткендей, Нұрдәулет, сен жалғыз емессің. Біз бармыз, сенің бауырың, әпкең, қарындасыңдай болып кеттік барлығымыз, иә. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Бұл сынақты бірге әлі-ақ жеңіп кетеміз. Оған қорықпа. Дегенмен, Алла көтере алатын құлына ғана сынақ береді ғой. Осыны көтеріп, жаңа айтып жатсың ғой, бауырларым деп. Иә, бауырларың бар, ата-анаң бар, иә, өзіңнің. Бірге болмаса да, әйтеуір бар осы өмірде. Оған да шүкір. Және де болашақта сені күтіп отқан жан-жарың бар, иә? Болашақта сен де үйленесің, сен де ата-ана боласың. Сенің болашағыңды ойла, сенің балаларыңның болашағын ойла. Бірден сынып кетпе дегенім де сол ғой енді. Саған қолдау көрсеткен осында отырған қатысушылардың біразы барғаны барды, хабарласқан хабарласты. Ол да болсын үлкен қолдау. Рахмет айтам көп қатысушыларға осында. Шерхан бастаған, иә? Иә, Шерхан бауырым қасымда болды. Және де Әлмер ханым айтып отырсыз ғой енді. Өзің жартыңды тауып деп, именно осы ситуацияда мен түсіндім, маған үйлену керек екенін. Қолдау керек. Қолдау керек екенін. Иә, қасымда адамдардың барлығы, иә, сол қиын сәтте болады, олар кетеді. Мен олардың көзінше мен ешқандай ішімдегі немді бөлісе алмаймын да. Иә, олармен барлығы жақсы сияқты, бірақ та олар кетіп, өзім жалғыз қалған кезде қайтадан бататын нәрселерге батып кетемін да. Сол үшін әрдайым бір минутта қасымнан кетпейтін, шынымен де өзіме адал шығар керек екен деп. Иә, бұйырса, барлығы болады, біз сенеміз, бірақ Нұрдәулет ыңғайсыз болса да мен осы сұрақты қойғым келіп отыр. Бұл жағдай болды, иә, болар іс болды, бірақ осы жағдай сенің анаңмен көрісуге алып келді ме? Иә, көрісуге әкелді, алып келді. Келді анам. Қанша жыл көрмедіңіздер? Кішкентай кезімде негізі бірең-сараң есімде. Одан кейін көрмедіңіз? Иә, одан кейін көрмедім. Одан кейін сол күні сол жақта үйде үйге келді, үйде жолықтық.
Бирок та үйтүп ашылып айтып ондай ишкандай нерсе болгон жок. Бирок та баурына басты. Кушактадың. Иә, кушактадым. Бир кушактаган кезде сезине алдың ба анаң экенин, ренишиңди жиберип тасташ ол сынак келген кезде неге мен анам менен бирге болмаска дегендей бир болду ма боюңда сондай ой? Негизи ол вактарда тек гана карындашым жайлы ойлодум. Эчтеңе ойломадым. Башка эчтеңе ойломадым. Казыр сөйлөшпөйсүздөр. Казыр сөйлөшпөйбүз. Сол баякча. Сол баякча. Жабулу казаны жабулу. Жок, ол кисинин казыр маган карай неси бар? Умтулат. Умтулусу бар, ия. Ол да болсун жаксы, бирок сен дайын эмес сыяктысың, ия. Мен азырга дайын эмесмин, ия, Альмира ханым. Ия, мен де сени түшүнөм арине, кыйнай да алмайбыз ол бир. Оган да убакыт керек. Избасар. Я Нурбек, кош келдин. Бул жай деген баарыбызды энди эсең киретип алдын. Энди одан кийин жагы кенеген калага келдин. Кала кенеген бирден үйдөгү балдар баарыбыз акылдашып үйгө кел. Өйткени сол моменттерде өзүң менен сөйлөштүк кой, ауылда жүргөн кезде өзү жан таппайт, өз жалгыз үйдө айналаң кен жарай деген туус бауырлар, бирок өзүңө бир андай бир башка көңүл аударгың келет, башка ойго бөлүнгүң келет. Кенеген кала келген кезде бирден үйгө чакырып алдык. Үйгө кел, соң үйгө бираз жайт сөйлөшүп, көңүл башка жакка аударып, сөздөр мен айтканым да бар, арине бунун баары сынак. Маселе сен бул жерде өзүң түнөлүп кетүү керек эмессиң кой. Давай ол сен карындасың, жаксылык үчүн ол жактан сени көрүп турасың. Сен одан сайын ылталаныш. Кадимги алга бас. Кудай халаска спортка бинетип жатыр. Ол жактан да кадимги өзүң бир жакшы натыйжелерин көрсөтүп жатыр. Алда убакыттарда әндерин жазып, сөздөрүн жазууга кичине атсалыш көмөктөшүп, одан кийин мен айтып жатырмын, одан кийин бүт жүрө берме. Студияга келиш, бир кеп кет, 40-ын өткөзгөндөн кийин энди бизде энди ырым бар го, 40 күндө энди шага чыкпау деген сыякты. Тек үйдө болушуң керек. Үйгө келет, отурабыз кешке, аңгы айтабыз барлык балдар барабыз кешке, түнгө тамак, түндөрү кеш кайтып үйүнө сөйтүп. Сон бир күн айтып, менди студияга кеп кетсе бир күн дедим. Өзүбүздүн жанья кадимди кайтадан кеп бер менен амандашып деген сыякты. Жалпы өзүң дамыт деп жатыр мен болду. Ошо жагынан энди ал осындай сынак берип жатыр. Ошо сынакка төзгөн мен саган өтө ирден ризамын. Ошо энди жолуңду ак кылсын ары карай. Мен сондай бакыт тилейм саган шын эле. Иә, Альмира ханым, Алла энди көтөрө алатын адамына сынак береди го. Эгер көтөрө алмайтын болсом, мен казыр бул жерде отурмайтын эдим. Бул өмүрдө болмайтын да эмедим, эгер көтөрө алмаганымда. Энди Алланын сынагы Аллага эч кандай жалып жасай алмайбыз, өткөни баарыбыз Аллага. Кайтушубуз. Иә. Биз Алланыкыбыз болду. Кайтабыз. Алла өзү билет бизге эмне истейт. Сол себепті осындай кезде ойланам да, бауырлармен күнде біз сөйлесеңді бермейміз ғой негізінде, бірақ бағалау керек екенбіз. Барында мысалы кез келген бауыр, атана болсын, бағалайықшы расымен де олар. Бүгін барымыз ертең жоқ, біреуге кеш, біреуге ерте. Тіпті мен кейде естіп жатамын шариғат бойынша қыздар дейді, қыз бауырлар о дүниеде көріспейді екен деп жатады мысалы үшін. Көп бауырлар көріспейді екен деп жатады. Сол себепті барынша бағалайық, бір-бірімізге жылы сөздер айтайық, жақсы көрейік. Ата-анамызды, бауырларымызды, тіпті жанымызда жүрген досымызға дейін бағалайық расымен де. Өйткені бүгін барымыз рас, ертең жоқпыз. Сол үшін әттең-ай деп өкініп қалмас үшін, барында бағалайық, жоғында жылап қалмас үшін деп айтқым келеді. Және де Нұрдәулет бір Алланың құдіреттілігі ғой, иә. Қандай деймін да, Нұрдәулет осында Ханзада байқауында қатысып, өте көңіл күйі керемет деңгейде жүрді. Оның барлығы өтті. Туған күн тіпті өтті, иә. Барлығын өткізгеннен кейін артынша болған оқиға ғой. Сонда мен ойлаймын да, Алланың сондай шексіз құдіреттілігіне таңым әлі де бар, өйткені Нұрдәулеттің сол байқауынан ешқандай үзбей, иә, Нұрдәулетті мүлдем міне деп қарындасы бағалап ағасына қуанып сондай сәттерін өткізіп барып өзіне алғанына мен әлі де таңым бар, ризамын. Қызық енді бір жағдай. Сол себепті барында бағалайық, бізде жарнама, жарнамадан кейін Нұрдәулет қосылайық жобасында өз айтқандай қала ма, әлде расымен де жұмыс жасау керек дегендей, немесе басқа да жағдайлармен сыртқа кетемін деп айта ма? Бірге білейік, бізде жарнама.
Ya эфирмизди ары карай халле этатыз мен жалгастырабыз. Бизге келип отурган катышуучу ол Нурдаулет, өзүнүн аңгемелери менен, жалпы өмүрү менен бөлүшүп жатыр азыркы таңдагы. Нурдаулет, эн жарнамага дейин мен көрүмөнгө айтып кеткенимдей, Косаак жобасында ары карай энди арине бул жагдайдан кийин көпсү жазуу мүмкүн, дурус түшүнбөйү мүмкүн, кандай сурак коюп отурсуң, неге ол калуу керек деген сыяктуу дурус түшүнбөй жаткандар болсо, мен айтайын, расменде мен коюп жаткан ой қаласың ба, жарыңды іздейсің бар қарай дегенім, ол енді шынымен де көңілің бөлініп, ойың бөлініп, қатысушылармен бір жерде, иә. Сендей кереметтей ер азамат өз бақытын осы біздің студиямыздан тауып кетсе, біз қатты риза боламыз. Жалпы қандай жоспарың бар? Иә, Альмира ханым жаңа айта кеткеніндей, тастайтын болсаң бастама, бастаған соң тастама деген болып тұр ғой. Келдім. Енді осы жерден тура сондай қиын жағдайда анеңін түсінгенімдей, маған шынымен де үйлену керек. Осындай сынақтарды бірге көтеретін, бірге алданатын, барлығына бірге жететін адал жар керек. Демек сіз? Мен осы жобадан сөйтіп үйленіп шыққым келеді. Бірақ, Альмира ханым, мен бүгін ертең келіп отырам деп айта алмаймын бұл жерде. Маған тағы бір кішкене уақыттар керек, өзіме келіп алуға, бір жұмыстарымды реттеуге. Онда демек, бүгіннен бастап сізді біз Косаак жобасының қатысушысы деп айта берейік, иә, бұйырса. Ал алдағы уақытта қай күні студиямызға оралып, отыруға дайын екенін өзің шешерсің, келесің, кез келген күні біздің есігіміз саған ашық. Иә, әрине, енді 40-сын өткізіп келгеннен кейін Алматыға қонығу керек әндей, иә, демалыс керек кішкене, өзінен реттеп алу керек дегендей. Бұл жаққа келгенде де біраз дайындық керек, өздеріңіз білесіздер ғой. Анау мынау бар, күнделікті келіп кету үшін де біраз дүние керек. Жұмысың не болып жатыр? Жұмысым әзірге тоқтап тұр ма? Тоқтап тұр, иә, барлығы тоқтап тұр. Демалып жатырмын негізі, Альмирхан. Кішкене өзіңе демалғанда, иә, тауға шығып деген сияқты сондай демалыстарда көп дұрысынбей қалмасын. Ондай нәрселерден аулақпын. Иә, біз сені білеміз. Спортқа жақын, зиянды әрекеттерден аулақ, мықты ер азамат, қазақтың мен деген ер азаматының бірі ол Нұрдаулет біздің. Рахмет, Альмира ханым. Енді сол не істейтінді болашақта соның бәрін пландап жатырмын. Спорт жағынан да, өнер жағынан да жалпы бұйыртса, лайыққа тұрып, барлығына жетемін деген ойдамын. Алла қаласа. Көрермен сені спорт жағынан болсын, ән жағынан болсын, сені қолдайды. Өйткені сен өзіңді көрсеткен адамсың, көрсеткен жігітсің. Сол себепті алдағы уақытта тек қана жақсы жаңалықтар күтеміз сенен. Жақсы жаққа қарай барлығын Аллах бұйыртсын деген келеді. Біз сенімен біргеміз, қолдаймыз. Қазір енді шығарып салайық па, әлде өзің отыруға дайынсың ба, жұмыстарың бар ма? Мүмкін отыра тұрасың, сәл ғана уақыт қалды ғой расымен де. Иә. Иә, біздер негізі бағана жаңағы әңгімеден кейін қыздар біразымыз көзімізге жас алып қалдық. Мөлдірдің көзі тіпті ісіп кетті. Мөлдір, не есіңе алып жыладың, айта қойшы? Бұл жағдай ғана емес шығар сені жылатқан. Не есіңе түсті осы тұста? Иә, Альмира ханым, негізінде білмеймін, өзіме не болып жүргенін түсініп жүрген жоқпын. Біраз нәрселер көңіліме қаттап қалған, бірақ Нұрдаулеттің маған қайғысы өте қатты тиді. Мен Нұрдаулетпен негізінде қатты жақын араласпайтынмын. Осы жағдайды естігеннен кейін менде неге осы бала ғана қинала берді екен деген бір шынымен де ой болды. И қазір Нұрдаулеттің келгенін көріп шынымен де қуанып тұрмын. Сонымен көз жасым тоқтата алмай жатырмын. Білмеймін енді, көргеніме қуаныштан ба, өзім де түсіне алмай тұрмын. Шынымен де мынандай ғой, енді мен де бауырларым қасымда емес. Сағынам оларды да. Кейде бір қадірлерін түсінбей қалып, ұрсып қалып, ренжісіп қалып жатамыз ғой. Шынымен де сіздерді қатты жақсы көремін. Иә, әрбір қатысушының ішінде осындай сөздер тулап отыр деген сенімдемін. Қанша біз сондаймыз ғой, пендеміз деп кейде сұрамыз, бірақ жанымызда жүрген бауырымызға, ата-анамызға, мейлі жан-жарымызға болсын, мен сені жақсы көремін деп күнделікті біз айта алмаймыз.
biz keşiriñizşi siz деп өзге сырттағы адамдарға айта саламыз. Ой, кешіріңізші, өтінем деген сияқты. Бірақ біз жанымызда жүрген адамдарға айта алмаймыз. Неге? Шынымен неге? Құшақтай алмаймыз. Еркімізден тыс барып құшақтаса алмаймыз мысалы. Батпаймыз. Неге деймін да, сол неге? Сол себепті, шынымен осындай жағдайлардан кейін өзімізге шешім қабылдау керек сияқты. Әр қашан ұрысып қалсақ та, ұрыспасақ та, күнделікті бір құшақтап, жақсы көретініңді айтып, жақының екенін айтып жеткізе білейікші. Өйткені біз сондай екенбіз. Бүгін алғыс айту күні, алғыс білдіріп жүрейік барлығымыз.